Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Harmsızlar, bağırlar. Bugün haberlerimizde tıkılı efirimizin takribi As-salah. Namazga sağ bolunglar, namazga men beringler degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömirden öter kezdegi eng soňgy ösiýeti bolatyn. Bul inşallah takırıp bizge namazga barınça ülken men beruge bir motivasiýa bolup tabylatyn takırıplardan biri namazga jeňil qaraudan saktandıratyn meseleler aýtylady inşallah. Şeyh'in sözlerini okup ötsek inşallah bir paydası bolar. Barakallahu fikum. Aytadı tahribi as-salah namazga men beringler, namazga sağ bolunglar dedi. Sosun aytadı inna min akbaril masaibi wa ajalliha wa a'zamiha wa ashaddiha musibatal umma bi wafatin nabiyyi al-karim alayhi salatu wassalam. الذي من الله على الأمة ببعثته وكان دليلهم إلى الجنة وقائدهم إلى كل فضيلة وإمامهم في كل خير. Айтады, жер бетіндегі ең үлкен мусибат, яғни ең үлкен қиыншылық, ең үлкен сынақ ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өмірден өтуі деді. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистердің бірінде айтады, сендердің араларыңда кімде кімге қатты қиыншылықтар мен мусибаттар, яғни бәлелер жетіп, өмірі қарбалаң болып, сондай бір қиын күйзеліске түсіп жатқан болса, онда мені жоғалту мусибатын, мені жоғалту қиыншылығын еске алсын деді. Өйткені оның жағында ешбір мусибат болмай қалады деді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жоғалтудың қасында ешбір мусибат емес деді. Өйткені бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллах тағала оны пайғамбар қылып жіберу арқылы әлемдерге мейірімділік танытты деді. Және ол пайғамбар адамдарды, мұсылмандарды, бүкіл адамзатты жәннатқа бастайтын, оларды тозақтан сақтандыратын ұлы тұлға еді. Жақсылықтарда оларға имам болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өмірден өтуімен мұсылмандардың басына ең үлкен мусибат келіп түсті деді. Аллах Таала Ахзаб сүресінің 21-ші аятында айтады: "Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана йарджуллаха валь-яумал ахир ва закараллаха касира". Расында Аллаһтан әр ахиреттен үміті болған, сондай-ақ Аллаһты өте көп еске алған адам үшін Аллаһ елшісінің бойында көркем өнеге үлгі бар деді. Кімде кім Аллах елшісінен үлгі өнеге алғысы келсе осы сипатқа емдену керек екен. Біріншісі Аллах Тағаладан үміт ету керек, яғни барлық нәрсені Аллах Тағаланың разылығы үшін істеу керек, сауабын Аллахтан үміт етіп істеу керек. Мейлі ол оқыған намазы болсын, ұстаған оразасы болсын, берген зекеті болсын, жасаған қажылығы болсын, барлығын не істеу керек екен? Аллах Тағаладан үміт етіп істеу керек екен. Және ахиреттен қорқып, ахиреттің жазасынан, тозақтың жазасынан қорқып, жәннатқа кіруді қалап жасау керек екен. Сондай-ақ Аллах Тағаланы өте көп еске алған күйде орындау керек екен. Өйткені Аллах Тағала Құранда уақимис салата лидикри, намаздың парыз етілуіндегі басты даналықты айтты. Не деді? Мені еске алуың үшін намаз оқы деді. Ғалымдар айтады, әрбір ғибадаттың ішінде ең жақсылары Аллах Тағаланы көп еске алатындары дейді. Яғни әрбір ғибадат жасаушылардың ішінде ең жақсылары сол ғибадаттарда Аллах Тағаланы көп еске алатындары. Сосын айтады: "Ва фи хаза аль-хасул азиму, ва фи хаза аль-хадати аль-азими ибарун касира ва дурусун адида. Янбаги ан нақифа индаха". Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өмірден өтуінде үлкен ғибратты әңгімелер және үлкен сабақтар бар біз үшін дейді. Соны ойланып тоқтап өтейік дейді. Ва мин а'зами залика ма ятааллақу би шаъни салати ва баяни маканатиха. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өмірден өтіп бара жатқан кездегі ең үлкен ғибратты сөздерінің бірі намазға байланысты айтылған сөз еді дейді. وهو درس بليغ وعبرة مؤثرة مستفادة من هذا الحدث العظيم والمصاب الجلل. Ол нәрсе ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сол өмірден өтіп бара жатқан кезіндегі қиссасынан оқиғасынан алынады деді.
үлкен сабақтар жатыр деді. Лақад кана ахира салатин саллаха набийуна алейхи салату вассалам бил муминин салата зухри мин яумил хамис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мүміндермен бірге, яғни сахабалармен бірге оқыған ең соңғы намазы бейсенбі күнінің зухр, яғни бесін намазы еді деді. Сумма иннаху алейхи салату вассалам иштадда бихил важа фабақия айяман салататан ла ятамаккану мин аль-хуруджи иля ас-салати мин шиддати аль-важа. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол ең соңғы намазын оққаннан кейін, яғни сахабалармен бірге сол бейсенбі күннің бес намазын оққаннан кейін қатты ауырып қалды дейді. Ауруы күшейіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйінен шыға алмай қалды, үйінде төсек тартып жатып қалды дейді. Уахия яумул джума вассабт вал ахад, сөйтіп үш күн бойы үйінде төсек тартып жатты. وكان ينوب عنه في الصلاة وإمامة المسلمين أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам енді үйінде жатыр, қиналып шыға алмай төсек тартып жатыр. Сол кезде мұсылмандардың имамы ретінде Абу Бакр намазды өткізді дейді. وفي فجر يوم الاثنين اليوم الذي توفي فيه صلى الله عليه وسلم كشف ستر حجرته ليلقي نظرة على أصحابه. قرانزر өте әсерлі сәттерді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өмірден өтетін күні, яғни дүйсенбі күні мұсылмандардың намаз оқығанын көргісі келіп өзінің пердесін ашады дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үйі мен мешіт тиіп тұрғанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешіт жаңағыдай үйінің жаңа есігінің пердесін ашса болды, мешіттегі сахабаларды көретін болған. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең соңғы рет өзінің сахабаларына көз салып, жаңағыдай олардың намазда тұрғанын көріп кеткісі келіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам есігінің пердесін ашады дейді. Хия назратул вада ва ма азамаху мин вадаин. Расында оның сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сол қарауы дейді, қоштасу қарауы еді дейді. Яғни ең соңғы қарауда көрдіңіздер ме, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалармен қоштасып бара жатыр да, өзінің жаңағыдай есігінің пердесін ашып. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه. بخاري مسلم جتكن حديث أنس بن مالك جتكن حديث أيتادا أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجع النبي صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ауырып қалған кезде Абу Бакр радиаллаху анху адамдарға имам болып намаз оқыды дейді. Сөйтіп яумул иснайн, яғни дүйсенбі күні болған кезде, олар намазда тұрған кезде, факашафан набию саллаллаху алейхи вассалам ситрал худжрати янзуру илайха, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бөлменің пердесін ашып қарады дейді сахабаларына. Ва хуа қаимун каанна ваджхаху варақату мусхафин, пайғамбарымыз сол кезде тұрып тұрды дейді, оның жүзі сондай жарқырап мұсқаптың парағы сияқты нұрлы жарқырап тұрды дейді. Сумма табассама йадхак, сосын жымиып қарады дейді сахабаларына. Фахамамна ан нафтатина мин аль-фарахи би руъяти ан-наби саллаллаху алейхи вассалам. Сонда сахабалар айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды үш күн бойы көрмей қалып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бізге қарап тұрғанын сезіп, біз намазымызда ойымыз бұзылып кете жаздады, намазымыз бұзылып кете жаздады дейді. Фанакаса Абу Бакрин аля ақибейхи лиясила соффа, сөйтіп Абу Бакр имам болып тұрған кезде пайғамбар саллаллаху қарап тұрғанын сезіп, не қылды, артқа қарай шегінді дейді. Яғни сапқа тұру үшін артқа қарай шегінді дейді. Яғни пайғамбар саллаллаху имам болып оқиды деп ойлап қалды сол кезде. Уазанна анна ан-набия саллаллаху алейхи вассалам харижун иля ас-сала, пайғамбар саллаллаху намазға шығып жатыр екен деп ойлап қалып, артқа қарай шегінді дейді. Фа ашара илайна ан-набия саллаллаху алейхи вассалам ан атимму салатакум, сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бізге сілтеді, қолмен көрсетті дейді, намаздарыңды аяқтаңдар, намаздарыңды тамамдаңдар деп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ишарат қылды дейді. Ва арха ситра фатуфия мин яумихи, сөйтіп пердені жапты да сол күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көз жұмды дейді. Линатаамал мутта'идина ва мутабирина, фаха хуа набиюна саллаллаху алейхи вассалам янзуру иля умматихи фил масджид назрата вада'ин. Ойланып қарайықшы дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына сондай бір қоштасу сәтінде тұрды сахабалармен, оларға сондай бір қарады дейді. Янзуру назратан хия қурату айнин лаху алейхи салату вассалам, фақада канати салату қурату айнихи алейхи салату вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көздерінің қуанышы намаз еді дейді. Сахабалардың бір
имамның артында сап-сап болып намаз оқып тұрғандарын көріп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қатты қуанып кетті дейді. Вақат ақарра Аллаху айнаху фи сабихати вафатихи би ан раа умматаху мужтамиина фил масджиди ала хазихи ас-салаа. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көзін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көзін Аллах тағала қуандырды дейді. Сондай мұсылмандарды жағдайда көрсетіп. Табассама йадхаку алейхи салату вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жымиып қарады сахабаларына. Иннаху табассуму фарахин ва сурур. Расында ол қуаныштың сондай бір сүйінші бір хабардың жымиуы, қуануы еді дейді. Вадахику унсин ва хабаатин ва ханаатин би ру'йятихи ли умматихи мужтамиатан фил масджиди аля хазихи ас-салаа. وارخى الستر عليه الصلاة والسلام قرير العين برؤية هذا المنظر المفرح والصورة المبهجة. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай қатты қуанды сахабаларын көрген кезде. Олар не қылды? Сахабалар мужтамиатан фил масджиди тусалли. Олар мешітте бір имамның артында жамағат болып, жаңағыдай айрандай ұйып, бір имамның артында ешбір бөлінбестен, ешбір талас тартысқа түспестен Абу Бакрдың артында намаз оқып тұрды дейді. Ақарда Аллаху айна набийихи салаватуллахи ва саламу алейхи би хазихи сура аль-бахиджа вал халати аль-муфриха. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам енді өмірден өтейін деп жатыр. Аллах тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүрегіне тыныштық, көзіне қуаныш беру үшін сахабаларды осындай халде көрсетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ең соңғы сахабалармен жүздесу етті, сол жүздесу барлар. ولم يكن الأمر في شأن الصلاة متوقفا على هذه في لحظاته الأخيرة من حياته عليه الصلاة والسلام. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазға қатысты айтқан сөздері немесе намазға қатысты айтқан өсиеті онымен шектелген жоқ дейді. يقول علي رضي الله عنه كما روى ذلك الإمام أحمد في المسند بسند ثابت. Имам Ахмад жеткізген хадисі Али радиаллаху анху айтады. Кана ахиру калами Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ас-сала ас-сала иттакуллаха фима малакат айманикум. Айтады, Аллах тағаланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы өмірдегі айтқан ең соңғы сөзі ас-сала ас-сала, намазға сақ болыңдар, намазға мән беріңдер деген сондай әсерлі сөздер еді. Сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тағы да ең соңғы өсиеттерінің бірі иттакуллаха фима малакат айманикум, яғни құлларың мен күң әйелдеріңе қатысты Аллах тағаладан қорқыңдар дейді. Басқа бір ғалымдар түсіндіреді, бұл жерде мағынасы зекет, яғни зекеттеріңді беріңдер, малдарыңның садақасын шығарып тұрыңдар деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз бен зекетті айтып кетті дейді. Бір ғалымдар айтады, намаз бен сол құлдар мен күндердің жағдайын айтып кетті дейді. Өйткені құлдар мен күндерге көп зұлымдық жасалатын болған. Пайғамбар сасам соны ескертіп кетті дейді. Өмірдің ең соңғы сәтінде. Кейбіреулер айтады, жоқ, намаз бен бірге зекет Құранда көп жерде бірге айтылған, сондықтан бұл жердегі мақсат зекет болуы мүмкін. Яғни садақаларыңды беріп тұрыңдар, зекеттің ақысын жемеңдер деп пайғамбар сасам өмірінің соңында намаз бен зекетті қосып айтып кетті дейді. Сосын айтады, бәлжаа ма хуа аблағу мин хаза фи ма раваху ибн мажа фи сунанихи би санадин сабитин ан анас радиаллаху анху қал. Бұдан да әсерлірек бір оқиға келеді дейді. Анас ибн Малик радиаллаху анху жеткізген хадис айтады, канат ааммату васийати расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям хина хадаратху ал-вафа ва хуа йугъиру би нафсихи ас-сала ас-сала ва ма малакат айманукум. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жан алқымда жатқан кезде оның ең көп айтатын өсиеті намазға мән беріңдер, намазға сақ болыңдар және қоласыңдағы құлдарға қатысты Аллаһтан қорқыңдар деген сөз болатын еді дейді. Уажаа айдан мин риваяти умми салама. Умму саламаның риваятында айтылады, Зауджин Наби саллаллаху алейхи ва саллям, Умму Салама дейміз, Пайғамбар саллаллаһуның әйелі, мүміндердің анасы. Аннаху кана аммат васийати набийиллахи саллаллаху алейхи ва саллям инда маутихи ас-сала ас-сала ва ма малакат айманукум. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өмірден өтер кездегі ең соңғы өсиеттері, ең көп болған өсиеті намазға сақ болыңдар, намазға сақ болыңдар және құл астындағы құлдар мен күңдерге мән беріңдер деп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өсиет қылған дейді. Хатта жааля набийиллахи саллаллаху алейхи ва саллям юлажиллируха фи содрихи ва ма яфиду биха лисануху.
Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сондай қатты осы өсиетке мән берген, жаңағыдай даусы шықпай бара жатса да осы нәрселерді, осы өсиеттерді айтып кетті дейді. Ва хаза биля ройбин ядуллуна аля изами маканати салати фил ислами ва изами инаяти набиина алейхи салату уассалам биха. Бұл неге дәлел болады, бауырлар? Пайғамбар сасам өлімнің аузында жатыр, яғни өмірдің ең соңғы сәттерінде жатыр. Bir neşe saatlerden kiyin, bir neşe minut sekundlardan kiyin ömürmen qoş aytsan deyin, aytsayın dep jatır. Biroq paygamber sasam başqa narsalarni aytpasdan dalilrek aytqanda tek osı namazdı öset etip ketti. Bul nege dalil deydi? Bul namazdın qanchalıqtı ulı orın alatındığına dalil deydi İslam dininde. Jäne paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı namazğa qanchalıqtı qatty män beretindigine dalil deydi. ومن يقرأ أحاديثه الشريفة ووصاياه المنيفة في حياته كلها يدرك قيمة الصلاة ومكانتها في الإسلام. Ал енді кімде кім пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның құрметті хадистерін және сондай бір керемет уағыздары мен өсиеттерін оқитын болса, онда намаздың қаншалықты ұлы орын алатындығын байқайды дейді. وقد كان من شأن هذه الصلاة ومكانتها أنها خصت من بين فرائض الإسلام وعموم الطاعات أن الله تبارك وتعالى عرج بنبيه إلى ما فوق السماء السابعة وفرض عليه الصلاة من فوق سبع سماوات. Енді намаздың артықшылықтарының біріне, намаздың сондай ұлы орын алатындығына дәлел болатын оқиғалардың бірі, Аллах Тағала намазды басқа құлшылықтардан ерекшелеп, намазды жеке түрде жеті қабат үстін, аспанның үстінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға және үмбетіне парыз етті. Біз білеміз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға намаз қалай парыз болды? Баршамыз білетіндей Исра уал Миғрадж оқиғасы, яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның бір түнде аспан әлеміне көтерілу оқиғасы. Қағба мешітінен, Харам мешітінен Ақса мешітіне түнде жол жүріп, кейін сол Ақса мешітінен 7-ші қабат аспанға көтеріліп, сол кезде Аллаһ Тағаланың алдында оған осы намаз парыз етілді. Бұл неге дәлел? Бұл намаздың қаншалықты ұлы орын алатындығына дәлел. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде тағы да бір дәлел бар, ол кімдерге қарсы дәлел? Аллах Тағаланың есім сипаттарын жоққа шығарғысы келетін, яғни Аллах Тағаланың мекені жоқ, Аллах Тағала арша көтерілген жоқ деп айтып жүрген адасқан адамдардың сенімдері дұрыс емес екендігіне дәлел. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам Раббысымен жолықты. Раббысының өзінен естіп, яғни Жибрилсіз Раббысынан тікелей естіп, осы намазды парыз етіп, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам үмбетіне келіп жеткізді. Парыз Аллах Тағала оған осы намазды парыз етіп, кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам осыны үмбетіне жеткізді. Яғни Раббысымен қайда жолықты? Әлбетте жеті қабат аспанның үстінде жолықты. Егер Аллах Тағала мекенсіз болса, немесе жаңағыдай Аллах Тағала, Аллах сақтасын, кейбіреулер айтатындар сияқты Аллах Тағала барлық жерде деп айтады. Егер Аллах Тағала барлық жерде болатын болса, немесе жаңағыдай аршының үстінде болмайтын болса, онда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам неге ол жеті қабат аспанның үстіне көтерілді деген үлкен сұрақ туындайды. Ол сұраққа олардың ешбірі әлі күнге дейін жауап бере алмай келеді. Баракаллаһу фикум. وفرضها من الله تبارك وتعالى بلا واسطة. Осы намаз Аллах Тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға тікелей өзіне парыз қылды дейді. Ешбір дәнекерсіз, ешбір ортадағы жаңағыдай ортадағы Жибрил періштесіз пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам Аллах Тағала тікелей парыз қылды дейді. Фуридат алейхи хамсина сала. Әуелінде басында 50 намаз болып парыз етілді дейді. وسأل الله جل وعلا أن يخففها فخففت إلى خمس صلوات. سيتوب пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам 50 ракаат немесе 50 уақыт намазды алып келеді, алып түсіп бара жатқанда Муса алейхиссалату уассаламды көреді. Муса алейхиссалату уассалам оған айтады, мен үмбетімді бұдан да аз уақыт намазбен тексеріп көрдім, тәжірибеден өткіздім, олар оны көтере алмайды, сенің де үмбетің көтере алмайды. Яғни менің үмбетім көтере алмаған сияқты сенің де үмбетің көтере алмай қалады. 50 уақыт намаз ол ауыр болып кетеді. Раббыңнан жеңілдетуін, оның уақыттарын азайтуын сұра дейді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам барады, сондай жаңағыдай Аллах Тағала түсіреді, түсіреді, 10-ға түсіреді, 20-ға түсіреді, 10-ға түсіреді, соңында 5-ке түсіреді. 5-ке түсірген кезде де Муса айтады, тағы да барып жеңілдетуін сұра дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ұялады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ұялады қайтадан баруға. Бірақ Аллах Тағала айтады, «Ля юбаддалул қаулу ладайя», менің алдымда сөз өзгермейді дейді. Ол оқылатын намаз 5 уақыт намаз, бірақ оның сауабы 50 дейді. Яғни Аллаһтың алдында 50 намаз болып жазылады екен да. Кімде кім 5 уақыт намаз оқыса, Аллаһтың алдында 50 уақыт намаз оқығанның сауабын алады екен.
Расында бұл ең үлкен осы үмбетке берілген артықшылықтардың бірі, бауырлар. Бұл үмбеттің ғұмыры аз болса да, жасаған құлшылық ғибадаттары аз болса да, басқа үмбеттерден қарағанда Аллах тағала бұл үмбетке береке берген. Бұл үмбеттің сауабын арттырады. Бұл үмбетке сондай бір қадірлі түнді берді. Ол басқа ешбір үмбетке берілмеген. Сондықтан кімде-кім осы қадір түнін келе жатқан алда, иншаалла келе жатқан қадір түнін құлшылықпен, Аллаһқа иманмен, сауабын Аллаһтан үміт етумен өткізетін болса, 83 жыл бойы құлшылық еткен адамның сауабын алады. Яғни неге десе, ғұламалар айтады, өйткені бұл өмірдің, бұл үмбеттің өмірі, яғни ғұмыры қысқа. Пайғамбар саллаллаһу алейхи айтқандай, менің үмбетімнің ғұмыры 60 пен 70-тің арасында болады. Одан азатындар, яғни 70-тен ары қарай асатындар өте аз болады деді. Яғни Аллах тағала оларға мына жақтан береке беріп қойды да. Ғұмырлары қысқа болса да, амалдары аз болса да, оларға сол ғұмырлары мен амалдарында береке беріп қойды. Ол береке себепті осы үмбет барлық үмбеттен абзал үмбет бола түсті. Барлық үмбеттен оза түсті. Және қияметте барлық үмбеттердің үстінен куәлік беруші сондай әділ үмбет бола түсті. Баракаллаху фикум. Сөйтіп айтады: "Факанат хамса салаватин бил адад ва 50 фи сауаби вал аджр". Әдет жаңағыдай санында 5 уақыт намаз болса да, сауап пен сый жағынан 50 намазға тең келеді бұл намаз. Байнана умуму таат ва жамиул фараит вал ибадат янзилу илейхи джибрилу фил арди юбайзину лаху ва юхи илейхи фахаза юбайзину лана маканат ас-сала аль-узма. Ал басқа ғибадаттар мен басқа амалдарды Джибрил алейхиссалату вассалам уахи арқылы түсіріп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ассаламға баяндап үйретіп тұрды дейді. Бірақ намаздың орны ерекше. Намазды Аллах тағала не қылды? Басқа ғибадаттардан таңдап алып, өзінің алдында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ассаламға парыз қылды. Не нәрсені көрсеткісі келді, не нәрсені білдіргісі келді Аллах тағала? Бұл намаз Аллаһтың алдында парыз етілген ғибадат. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам Аллаһпен сөйлескені сияқты, сол кезде сендер де егер осы 5 уақыт намазды оқысаңдар, Аллаһпен сөйлескендей боласыңдар, Аллаһпен мінажат қылғандай боласыңдар деген бір сыр жатыр да бұл намаздың астында. Сондықтан намазға немқұрайлы қарауға болмайды, бауырлар. Ва мин асафин ан балагал халу би бағди наси ан жаалу лейлатал исра вал миърадж лейлата ихтифалин. يقرؤون فيها القصائد وينشدون فيها الأراجيج مع إهمال للصلاة وإضاعة لها. Ең үлкен өкінішті жағдайлардың бірі дейді, қазіргі таңда сол Исра уәл Миғраж түнін адамдардың тойлап жүруі дейді. Яғни ол түнде адамдар не қылады? Түрлі-түрлі жырларды, түрлі-түрлі нәшеттерді оқиды дейді. Не қылады? Сонымен қатар намазға жеңіл қарайды. Намаздың уақытын жіберіп алады. Тіпті намаз оқымайтындар да барып соны тойлап отырады да. Мен иллази амарахум бихаза. Кім оларға сол нәрсені бұйырды дейді. Ва мен иллази даахум илайхи. Кім оларды сол нәрсеге шақырды дейді. Яғни пайғамбарым шақырды ма Исра уәл Миғраж түнін тойлаңдар деп? Сахабалар істеді ма ол нәрсені? Мұсылмандарға бұйырды ма? Жоқ. Ендеше кім дейді? Айнахум мин шәнил миғрадж ва ма жаа фихи мин ибратин азима ва мин амрин джасимин бил мухафазати аля хазихи сала. Олар осы намаздың ұлықтығы жайындағы хабарлардан, ғибрат әңгімелерден қалай және қайда қалды дейді. Фатара фи баъдихим тахауунан фи хазихи сала ва сиханатан биха лакиннаху ла юфауиту хаза аль-ихтифал ау нахвуху мин аль-ихтифалат аль-мухдаса. Қарасаңыз дейді, сол жаңағыдай Исра уәл Миғраж болсын немесе Мәуліт түнінде болсын, жаңағыдай түрлі-түрлі бидғат амалдарды, жаңалықтарды істеп жүреді де, қарасаңыз намаз оқымайды, сақалын қырған немесе тағы да басқа күнәларды істеп жүреді де, бірақ сондай бір дінге жаңалық енгізілген, Аллаһтың алдында ешбір сауабы берілмейтін, бәлки адам оны жасаса күнә алатын сондай бір амалдармен шұғылданып жүреді. Расында бұл шайтанның үлкен жұмысының арқасында болып жатқан нәрсе да. Файнаха уля имин хақиқатил тиба вали иқтида вали итисаби расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға шынайы ерудің көрінісінен қайда қалды дейді. Ва айнаха улаи мин табассуми наби саллаллаху алейхи ва саллям ва дахиқихи ва қуррати айнихи би руъяти умматихи мужтамиатан аля хазихи сала. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жымиып қарағанынан, яғни соңғы әсерлі сәттерінен, осы үмбеттің сондай бір жамаат болып намаз оқып жатқанын көріп, көзі бір қуаныш тапқанынан ол адамдар қайда қалды дейді. إن المحب حقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يترجم هذه المحبة ويعبر عنها باتباع صادق. قرانزر расында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды шынайы жақсы көретін адам сол махаббатын жеткізе біледі дейді. Қараңыздар, сіз пайғамбар саллаллаһу жақсы көремін десеңіз, Аллах тағаланы жақсы көремін десеңіз, сіз соны дәлелдеу керек екенсіз, сіз соны жеткізе білу керек екенсіз.
Оны қалай жеткізеді екенсіз? وَيُعَبِّرُ عَنْهَا بِاتِّبَاعٍ صَادِقٍ Пайғамбар сасымға шынайы ерумен, уақтида интаммен, толықтай ізінен жүрумен, وَتَأَسِّن بِهَدِيهِ жолынан, Пайғамбарымыз салам жолынан толықтай ұстанумен дейді. وَتِّبَاعٍ لِسُنَّتِهِ салаллаху алейхи салам сүннетінен жаңағыдай азу түспен жабысумен, Пайғамбарымыз салаллаху алейхи саламды сүйетінін, жақсы көретінін, оның үмбетінен екенін дәлелдей алады деді. Сол үшін Аллах тағала Құранда не деді? Құл ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиуни юхбибукум Аллах деді. Айт деді, егер сендер Аллахты жақсы көрсеңдер, онда маған еріңдер, сонда Аллах та сендерді жақсы көреді деді. Яғни кімде кім Аллахты жақсы көретінін дәлелдегісі келсе, онда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға еру керек екен. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның бойында, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның істерінде, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сөздерінде Аллах тағала өзі жақсы көретін әрі разы болатын бүкіл амалдар мен құлшылық ғибадаттарды көрсетіп қойды үмбетке. Бізге басқа бір жаңалықтарды ойлап табу немесе тағы да басқа жолдармен жүрудің қажеті жоқ. Жәннатқа кіретін бүкіл амалдар айтылып кетті Пайғамбарымыздың ісінде, сөзінде. Тозаққа апаратын барлық жолдар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның хадистерінде айтылып кетті. Бізге басқа нәрсе керек жоқ негізі. Бізге сол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сара жолы жеткілікті. Сонда біз үшін береке әрі сол тозақтан құтылып жәннатқа кіру бақыты бар екен. Сосын айтады, ол ғана емес, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға еретін болсаңдар, Аллах тағала сендерді жақсы көреді деді. Уайахфир лакум дунубакум, ол ғана емес, және сендердің күнәларыңды кешіреді деді. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сүннетінен ұстанып, Пайғамбар саллаллаху алейхи саламның сүннетімен жүру бұл жәннатқа кірудің бір кепілдігі екен да. Ал Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сүннетінен бас тарту ол тозаққа түсудің бір қатерлігі екен. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадисте не деді? Куллу уммати ядхулуна аль-джанната илля ман аба. Менің үмбетімнің барлығы жәннатқа кіреді, тек өздері бас тартқандарынан басқалары деді. Сонда сахабалар таң қалады. Уа Аллаһтың елшісі, сондай жәннатқа кіруден кім бас тартады деді. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтады: "Мен атаани фақат дахала аль-джанна ва мен асаани фақат дахала ан-нар". Кімде кім маған мойынсынса, жәннатқа кіреді деді. Ал кімде кім маған мойынсынбай менің жолымнан бас тартса, онда ол тозақтық болады деді. Сол үшін Пайғамбар саллаллаху алейхи салам басқа хадисте тағы да ескертіп айтады: "Фаман рагиба ан суннати фалайса минни". Кімде кім менің сүннетімнен бас тартса, менің сүннетімнен басқа жолды таңдап, сол жолды дұрыс деп көрсе, ол адам менен емес деді. Сосын айтады: "Фалайсат ат-таржамату ват-та'биру ан махаббати ан-набий саллаллаху алейхи ва саллам такуну би иқамати ихтилаф ихтифалатин ау ихдати мавасим ау нахви залика мимма убтулия бихи ба'ду ан-нас". Зааман минхум анна хазихи минал махаббати лин-наби саллаллаху алейхи ва саллям. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламды жақсы көру деген сөз, яғни дінде жоқ бір амалдарды ойлап тауып, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жасамаған, көрсетпеген, бұйырмаған нәрселерді істеу емес дейді. Валлахи сумма валлахи дейді. Аллахпен ант етейін, тағы да Аллахпен ант етейін дейді. Лау кана хаза минал махаббати хаққа ва минал иттибаи сидқа лакана асбақа ан-наси илейхим ас-сахабатул кирам ваттабиуна лахум би ихсан. Егер дінде бір жаңалықтарды ойлап тауып, адамдар бір құлшылықтарды жасау арқылы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламды жақсы көреміз деп айтқанда, сол нәрсе шынайы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның махаббатына дәлел болғанда, онда ол нәрсені сахабалар және олардың соңынан ерген табииндер жасап кетер еді дейді. Лакинна сахабата радиаллаху анхум ва ман иттабаахум би ихсан лам яф'алу шай'ан мин залика. Алайда сахабалар да олардың ізінен ерген табииндер де, таба табииндер де, үлкен ғұламаларымыз да ондай нәрсені жасаған жоқ дейді. Ва иннама кана фи'луһум иқтидаан бин набий саллаллаху алейхи салам ва таассиян би суннатихи ва лузуман ли хадихи. Олардың барлық істері сол сүннет тің айналасында болды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға ерудің, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның ізінен жүрудің соңынан келіп шықты дейді істерінің, амалдарының барлығы. Айтады: "Ас-сала, ас-сала, намазға мән беріңдер, намазға сақ болыңдар" деді. "Васийату набийикум алейхи салату вассалам". Ол пайғамбарларыңның ең соңғы уәсиеті дейді. "Вахия мин ахири ма сумиа минху алейхи салату вассалам". Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан естілген ең соңғы өсиеттердің бірі дейді. فيا نحن المحب فيا ايها المحبون للنبي صلى الله عليه وسلم الصلاه الصلاه ендеше пайғамбарды жақсы көреміз деп айтып жүргендер, намаздарыңа сақ болыңдар, намаздарыңа мән беріңдер дейді. فا
fahiyya vasiyyatun lakum vahduhu ileykum. Bul paygambarlarının senderge degen vasiyeti, senderge degen tapsırıp ketken amanatı dedi. Ja'a fil musnadi lil imami Ahmad bi isnadin jayyidin anna salata zukirat inda nabi sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Ahmad'ın musnadında jetken hadiste bul isnadın hadisi öte jaksı, bul hadisin isnadı öte jaksı dedi. Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldında namaz zikir etildi dedi. Yani kundördün bir kününde namaz jaylı söz boldu dedi. Fakal aleyhi salatu vesselam men hafaza aleyha sütüp paymışsam karanzar. Yiyin ulu hadislerin bir bağırlar. Yani namazga selkos karaytın, namazga janağday nem kurayla karaytın adamdarga eskertetin yiyin ağır, yiyin katlı hadislerin bir bağırlar. Aytadı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men hafaza aleyha. Bul bes vaqt namazga kimde kim saktı kılsa dedi. Yani vaqtın jiber olmastan toluq orındap jürse dedi. Kanat lahu nuran ve burhanan ve najatan yawmal qiyama. Ol bes vaqt namaz ol üçin qiyamette nur, qujat jäne tozaqtan qutuluşı bir dalil bolup kelet dedi. Ve man lam yuhafiz alayha, al kimde kim oğan män bermeytin bolsa, yani vaqtın jiberip alatın bolsa, nemese mülde oqmay tastap koyatın bolsa, lam yakun lahu nurun wala burhanun wala naja, ol adam üçin qiyamette nur da bolmaydı, qujat da bolmaydı jäne tozaqtan qutulu da bolmaydı dedi. وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ جَنِي وَلَدَمْ قِيَامَتِي مَعَ قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلَفْ. قِيَامَتِي وَلَدَمْ قَارُون مِنْ فِرْعَوْن مِنْ هَامَان مِنْ جَنِي أُبَيِّ بْنِ خَلَفْ تَلْمِنْ بِرْجِي تَرْلِتْ دِيدِ. سبحان الله قرانزر كم دي كم بيس وقت نماز اوقسا توزاقتان قطلب ول بيس وقت نماز ول үшін نور болады екен, жарық болады екен және жәннатқа кіргізетін бір амал болады екен оны. Al kimde kim bes vaqt namazdı oqmaytın bolsa, nemese namazdı oqsa da namazga salgırt qarap vaqtın jiberip alıp daretsiz oqıp degen sıyaqtı namazdı qalay bolsa solay oqı salatın bolsa, ol adam üçin qiyamette qutulu da bolmaydı, nur da bolmaydı, dalil de bolmaydı, qujat da bolmaydı dedi. Onu men qatar ol adam qarun men Firavun men, Haman men және Убай ибн Халаф пен бірге тірілді деді. Осы жерде Шейх ибн Бас, Имам ибн Бас үлкен ғалым айтады, осы хадисті түсіндіріп, кімде кімді байлығы, мал мүлкі, дүниесі Аллахты еске алудан тосса, яғни намаз оқудан тосса, ол қарун мен бірге тірілді дейді. Өйткені қарунды Аллахқа мойынсынудан, Аллахқа құлшылық етуден тосқан нәрсе не ол? Оның мал мүлкі, дүниесі, байлығы. Ал енді кімде кім патшалығы, билігі себепті дінге келе алмай жүрген болса, Аллах тағалаға сәжде етуден бас тартып жүрген болса, онда ол фирауынмен бірге тіріледі дейді. Өйткені ол фирауынға ұқсаған адам дейді. Ал енді кімде кімді уәзірлігі, министрлігі, немесе депутаттығы, немесе тағы да басқа лауазымдылығы оны намаз оқудан немесе Аллахты еске алудан тосатын болса, ол қияметте Хаманмен бірге тіріледі дейді. Өйткені Хаман ол фирауынның уәзірі болды, оң қолы болды. Ал енді кімде кімді сауда саттығы немесе тағы да басқа дүние тіршіліктері Аллахты еске алудан тосатын болса, сәжде етуден Аллах тағалаға сәжде етуден тосатын болса, онда ол Убай ибн Халафпен бірге тіріледі екен. Өйткені Убай ибн Халаф бұл сол кезінде құрайыштардың арасындағы беделді бір саудагерлердің бірі болған. Көрдіңіздер ме? Әрбір топқа, әрбір категориядағы адамдарға олардың ұқсасы берілді қияметте. Солармен бірге тіріліп, солармен бірге тозақта жанады деді. Аллах сақтасын. Енді сондай жағдайға түскісі келе ме адам? Әлбетте, бұл ақылды адам жүрегінде шаңның жаңағыдай бидайдың дәнінде иманы бар адам ондай болғысы келмейді. Баракалла фикум. Сол үшін негізі Аллах тағаланы еске алудан егер бізді дүниеміз, бала шағамыз, мал мүлкіміз тосатын болса, ол біз үшін қияметте қасірет болып табылады, оралады екен. Аллах тағала сол үшін не деді? Я айюхаллазина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикрилла ва ма яфалу залика фаулаика хумул хасирун деді. Ей иман келтіргендер, сендердің мал мүліктеріңде, бала шағаларыңда Аллах тағаланы еске алудан тоспасын деді. Ва ма яфалу залика фаулаика хумул хасирун. Ал кім енді солай жасайтын болса, онда ол қияметте анық зиянға ұшыраған, шығын шеккен адам болады деді. Баракалла фикум. Ай анна тарика сала ғайра аль-мухафизи алейха юхшару яумал қияма маа сонадидил куфри ва аамидатил батили иязан биллахи мин залика. Яғни намазды тастаған адам қияметте сондай күпірдің басында жүрген, осы өмірде күпірдің, яғни күпірліктің
имамы болып кеткен адамдармен бірге қияметте тіріледі дейді, Аллах сақтасын дейді. Уаджа фи сахихи муслимин, сахи муслимде келеді хадис, ан Джабир ибн Абдилла радиаллаху анху анна набия саллаллаху алейхи ва саллям қал, Джабир ибн Абдилланың хадисі, сол хадисте пайғамбар айтады: байна ар-ражули ва байна ш-ширки валь-куфри таркус сала. Адам мен намаздың, адам мен күпірдің және ширктің арасын бөліп тұрған нәрсе ол намаз дейді. Яғни адам мен күпірліктің, адам мен ширктің арасында тұрған нәрсе намаз еді. Уаджа фил муснаджи ани наби саллаллаху алейхи ва саллям қал: "Аль-ахду аллази байнана ва байнахум ас-сала, фаман таракаха фақад кафар." Біз бен олардың, яғни иман келтірмегендердің, дінсіздердің арасындағы тосқауыл болып тұрған нәрсе намаз еді. "Фаман таракаха фақад кафар." Кімде кім оны тастайтын болса, ол күпірлік келтірді деді. Уаджа фи сахихи аль-Бухари ани наби саллаллаху алейхи ва саллям аннаху қал: Бухариде жеткен хадисте пайғамбарымыз салсам айтады: "Мен солла салатана вастақбала қиблатана ва акала забихатана фазаликал муслим." Кімде кім біздің намазымызда, яғни осы 5 уақыт намазды оқып жүрген болса, біздің қыбламызға қарай бет бұрған болса, және біздің құрбандығымыздан ет жеген болса, фазаликал муслим, міне сол мұсылман деді. Ол қандай мұсылман екен? Фазаликал муслим аллази лаху зиммәтуллах ва зиммәту расулихи, яғни оған кепілдік берген, яғни мұсылман екендігіне кепілдік берген, яғни Аллах тағала және оның елшісі кепілдік берген, ол мұсылман болады дейді. Фала тухфируллаха фи зиммәтихи, сол үшін Аллах тағала қорғауын кепілдікке алған адамға зұлымдық қылушы болмаңдар, оған тиісуші болмаңдар дейді. Яғни кімде кім 5 уақыт намаз оқса, құбылаға жүзін бұрса, мұсылмандардың жаңағыдай құрбандығынан ет жесе, өзі де құрбандық шалса деген мағына келіп шығады бұл жерден. Аллах тағала оны қорғауды өз кепілдігіне алады екен. Ал Аллах тағала қорғауды кепілдігіне алған адамға тиісуші болмаңдар дейді. Өйткені Аллах тағала ол нәрсе үшін сұрайтын болса, сендерді құрдымға жібереді деді. Вал ахадису фи хазал баби касира, бұл бапта айтылған хадистер өте көп дейді. Яғни бұл 5 уақыт намазға қатысты айтылған хадис. Пайғамбарымыз салсам тіпті кімде кім таң намазын жамағатпен бірге мешітте оқитын болса, ол адам Аллах тағаланың қорғауының астында деді. Сол үшін ол адамға тиіспеңдер деді. Егер кім тиісетін болса, Аллах тағала ол жайында сұрап қалатын болса, ол адам жауап бере алмайды. Сол үшін Аллах тағала оны азаптап қояды деді. Фаттақуллах атбаа ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям мухиббихи вахфазу хазихи аль-васия ва тадаккару қаулаху алейхи салату вассалам фи айямихи ва лахазатихи аль-ахира. Ва пайғамбарды жақсы көретіндер, пайғамбардың осы соңғы өсиетіне сақ болыңдар, соңғы өсиетін сақтап оған амал етіңдер, қатты мән беріңдер дейді. Өйткені бұл пайғамбарымыз салсамның ең соңғы өсиеті еді. Пайғамбар салсам не қылды? Ас-сала, ас-сала деп айтып кетті. Намазға сақ болыңдар, намазға мән беріңдер деп айтып кетті. Ванзуру фи сирати аль-мухиббина ас-садиқина ра'ил умматил аввал фама азкаха мин сирах. Алдыңғы өткен ғұламалардың, сахабалардың, табиіндердің, имамдардың сираларын оқып қараңдар дейді. Неткен керемет сира, яғни неткен керемет өмір баяндар еді дейді. Рауал имаму муслимун фи сахихихи ан абдиллахи ибни масудин радиаллаху анху қал. Міне имам муслим рахимахулла жеткізген хадисте Абдуллах ибн Масудтың хадисі айтады: "Мән сарраху ан йалқаллаха ғадан муслима." Ибн Масуд радиаллаху анху былай деген екен: "Мән сарраху ан йалқаллаха ғадан муслима." Кімде кім ертең қияметте Аллах тағаланы мұсылман болып жолықтыруды қаласа дейді, "фалюхафиз аля хаулаи салават хайту юнада бихинна." Осы 5 уақыт намазға қашан қай жерде азан шақырылса, сол 5 уақыт намазға жауап берсін дейді. "Фа инна аллаха шараа ли набийикум сунанал худа." Өйткені Аллах тағала пайғамбарларыңа жолдарды, сүннеттерді шариғат қылды дейді. "Ва иннахунна мин сунанил худа." Және мешіттерге барып намаздарды мешіттерде жамағатпен оқу бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның жолы дейді. ولو انكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنه نبيكم. Енді қараңыздар, бұл 5 уақыт намазды тастап қойған адам жайында емес. 5 уақыт намаз оқиды, бірақ еріншектікпен үйінде оқып қойып намазға шыға алмай жүрген адамдарға қатысты айтады: "Егер сендер мынау үйінде жатып алып намаз оқитын адам сияқты мешіттерге бармай намаз оқымайтын болсаңдар, яғни мешіттерге барып намаз оқымайтын болсаңдар дейді, сендер пайғамбарларыңның сүннетін тастап қойған боласыңдар дейді. "Валяу тароктум сунната набийикум ладалалтум." Ал қашан пайғамбарларыңның сүннетін тастайтын болсаңдар, сендер адасып кетесіңдер дейді. "Вама мин раджулин ятатахару фаюхсину тухур сумма яъмиду иля масджидин мин хазихил масаджид илля катаба аллаху лаху бикулли хатватин яхтуха хасана."
Сондықтан дейді, қандай да бір мұсылман мешітке шығар кезінде үйінен дәрет алып шықса дейді, және дәретін көркем түрде алса дейді, яғни асығыстықпен шалапұла емес, бүкіл жаңағыдай дәрет мүшелеріне суды толық жеткізіп, дәретін толық алып шықса дейді, сөйтіп мешітке қарай бет алса дейді, оның әрбір басқан қадамына Аллах тағала жақсылық жазады деді. Уайарфауху биха дараджа, және әрбір басқан қадамына оның дәрежесін көтереді деді. Уайахутту анху биха сайя, және әрбір басқан қадамына оның күнәсін кешіреді деді. Уалақад раайтуна ай асхабан наби саллаллаху алейхи ва саллям ва ма йатахаллафу анха ай ани ссалати фил масджид илля мунафиқун маълумун нифақ. Біз дейді сахабалар, яғни пайғамбарымыз сасамның сахабалары осы мешіттен қалған адамды, яғни ешбір өзгеріссіз мешіттен қалған адамды мұнафиқ деп білетін едік дейді. Яғни нифақтығы белгілі болған, анық болған мұнафиқ деп көретін едік дейді. Валақада кана ар-ражулу юта бихи юхада байна ар-ражулайни хатта юқама фис-саффи. Расында сол біздің кезімізде дейді, яғни сахабалардың кезінде тіпті үйінде адам ауырып жатса да, мешітке өзі келе алмаса да, оны екі иығынан екі адам сүйреп мешітке алып келетін еді дейді, яғни демеп сөйтіп сапқа келіп тұрғызатын еді дейді ол адамды. Көрдіңіз бе, сахабалар қандай дәрежеде намаз ұлықтаған. Субханалла, айтады сосын, тааммалу хазихи ас-сура аль-мушриқа, осы керемет болған көріністі қараңдаршы дейді. والحال المشرقه التي كان عليه عليها الصحابه الكرام сахабалардың осы жағдайына ойланып қараңдар дейді. حيث وعوا عن النبي صلى الله عليه وسلم سنته وفهموا وصيته وحققوا اتباعه والاقتداء به. Олар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям осы өсиетіне құлақ асты дейді. Көрдіңіз бе, пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям не деді оларға? Ас-сала ас-сала, осы намазға сақ болыңдар, мән беріңдер деп өсиет қылып кетті. Олар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямның сөзін, өсиетін екеткен жоқ дейді, жерге тастаған жоқ, оған бірден не қылды, амал етті дейді. Амал еткенде де қатты амал етуге тырысты дейді. Факана ар-ражулу минхум юта бихи юхада байна ар-ражулайни юсаидуху ражулун ан йаминихи ва ахару ан шималихи хатта юқама фис-саффи. Сол үшін не қылды? Мешітке келе алмайтын адам болса да не қылды? Бір жағынан бір адам, екінші жағынан екінші адам, екеуі демеп келіп мешітке жаңағыдай саптың ортасына дейін оған көмек беріп мешітке алып келіп отырды дейді. Байнамал вақиу фи хали касирин минан наси мимман хаффа мизану ссалати индаху юшхилуху анха аданал умури ва атфахуха. Ал қазіргі таңда намаздың дәрежесі төмендеп кеткен, яғни намаздың дәрежесі олардың алдында, олардың көздерінде төмендеп кеткен адамдарды айтатын болсақ, олар намаздан, яғни мешітке барудан кішкентай бір болмағыр бір себепті өздеріне не қылады, құжат келтіріп алады дейді. Субханалла, сахабалар қанша қиналса да не қылған, мешітке келіп намаз оқуға тырысқан. Ал қазіргі таңда адамдар болмайтын бір үзірлермен, болмайтын бір сылтаулармен мешітке барудан не қылады, бас тартып жатады, немесе тағы да басқа айлаларды қолданып өздеріне бір сылтау іздеп жатады. Ала фалнаттақила фи хазихи ссала мухафазатан алейха ва иқаматан лаха ва риаятан ли арканиха ва шурутиха ва ваджибатиха. Осы намазға мән берейік дейді, оны орындауға, оқуға, дұрыс тұрғызуға, рукундерин шарттарын толық орындауға мән берейік дейді. Фа иннаха аввалу ма юсалу анху лабду яумал қияма. Өйткені бұл намаз қияметте пенде ол жайында сұралатын ең алғашқы ғибадат деді. Яғни хадисте пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям не деді? Аввалу ма юсалу бихил абду яумал қияма ас-сала деді. Қияметте құлдың ең бірінші сұралатын амалы намаз деді. Егер намаз дұрыс болса, басқа амалдары да жақсара түседі деді. Егер намазы дұрыс болмаса, онда басқа амалдарында да қасірет шеккен болады деді. Яғни намазы дұрыс болса, ары қарай сұрағы есеп қисабы жеңілдей түседі. Намазы дұрыс болмайтын болса, онда сұрағы есеп қисабы ауырлай түседі. Өйткені намазға мән бермеген адам, ол намаздан басқа ғибадаттарға мүлдем мән бермейді. فَإِذَا قُبِلَتْ قُبِلَ سَائِرُ عَمَلِهِ. Сондықтан намазы қабыл етілсе, басқа амалдары да қабыл етеді дейді. وَإِذَا رُدَّتْ رُدَّ سَائِرُ عَمَلِهِ. Намазы егер қайтарылса, басқа амалдары да қайтарылады дейді. جَعَلَنَا اللَّهُ مِنَ الْمُقِيمِينَ الصَّلَاةَ وَمِنَ الْمُتَّبِعِينَ لِلنَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اللَّهُمَّ احْشُرْنَا فِي زُمْرَتِهِ وَتَحْتَ لِوَائِهِ وَوَفِّقْنَا لِاتِّبَاعِهِ يَا ذَا الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. Аллах тағаладан дұға қылып жатыр, баршамызды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үмбеті ретінде тірілуімізді және осы намаздары бізден қабыл етілген адамдардың қатарынан болуымызды Аллах тағала бізге нәсіп етсін деп Аллах тағаладан жақсы-жақсы дұғаларды тілеп жатыр. Аллах субхан тағала баршамызға сол бақытты нәсіп етсін бауырлар. Соңында бір
Осы мен аяқталды бүгінгі сабақ. Келесі сабақ иншалла маканату сала, намаздың діндегі алатын орны жайындағы тақырып болады иншалла. Келесі сабақта аман есен жүздескенше баракалла фикум. Соңында бір айтқым келгені, жалпы қазіргі сол жақсы маусымда осы жаңағыдай шайтандар кісенделіп, тозақтың есіктері жабылып, жәннаттың есіктері ашылған сондай бір керемет маусымда, осы берекелі Рамазан айында көптеген адамдар дінге бет бұрып жатады. Намаз оқымаса да ораза ұстап жүретін адамдар көп. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, яғни иманы таза болып тұрған, иманы жоғары болып тұрған кезде, жүрегі таза болып тұрған кезде адам намазға жығылып үлгеру керек. Өйткені намаз ол діннің басында тұрған нәрсе. Тіпті кейбір ғалымдар намазсыз оқылған, намазсыз ұсталған ораза ораза емес деген сөзді де айтқан. Яғни біз ол сөзді айтпаймыз. Ол оразасы дұрыс, иншалла ол үшін сауап беріледі, бірақ намаз ол керек нәрсе, ең басты нәрсе. Намазды тастаған адам жайында ғалымдар ол мұсылман ба, мұсылман емес пе деген үлкен пікір таласқа түскен. Сіз дініңізді бір адамдардың пікір таласына тастап қоймаңыз. Қалай сіз өзіңізді, өзіңіздің дініңізді адамдардың арасында пікір таласқа душар етесіз. Сондықтан ақылды адам ондай нәрсеге бармау керек. Намазға мән берейік бауырлар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат.